функцияның жүст яғни тағылығы. Мен келілер дәсілап, функцияның жүст яғни тағылығы тұрысындағы тәріфіне істатып ұтамыз. Бізге бұрында fx функция берілген болсын. Агар бұл функцияның анықлайын соқасы 0 нұқтаға нысбаттан симметрик болсын. 0 нұқтаға нысбаттан симметрик болсын. Бұл дегені, агар x функцияның анықлайын соқасы тегішілі болса, оқалда минус x қам функцияның анықлайын соқасы тегішілі. Құйдегі екі тұқалыны көріп шығамыз. Бірінші қал. Агар f минус x минус fx кетейін болса, оқалда fx функция тақ функция дейдарды. Агар f минус x fx функция кетейін болса, оқалда бұл функция берілген функция жүз функция дейдарды. Агар fx функцияның анықлайын соқасы 0-ге нысбаттан симметрик болмаса, бәке болмаса, мана бұл шартлардан бір тасқан бәжарылмаса, оқалда функция жүз қам емес, тақ қам емес дейдарды. Демек, үшінші қал. Жүз қам емес, тақ қам емес. Бұл дегені, мана бұл тенгілерден бартасы бәжарылмайды, яки мана бұл анықлайын соқасы 0-ге нысбаттан симметрик емес. Мысалдар көрамыз. Құдай функциялардың жүфт яки тақлығыны анықлайын. Мен біріншіден ашылаймыз. Бұл функциялардың анықлайын соқалары минус шексізден плюс шексізді кетші. Масалы мана бұл функцияның анықлайын соқасы минус шексізден плюс шексізді кетші. 0-ге нысбаттан симметрик. Енді мана бұл тенгілі тегішірамыз. F минус x. Бұл дегені x-ның орнығы минус x язышы керейлігіні білдірады. 2 көпайтыру синус 6 көпайтыру минус x тен 2 синус минус 6x бұқам тен минусны синустан минусны алдыңге шығарыш мүмкін. Минус 2 синус 6x. Маралы fx берілген функция мәні. Fx. Демек бұл тен минус fx-ге. Юқарда келтірілген тарф кекөрі, демек f функция тақ функция екен. Демек ана бұл функция тақ функция. Кейінгі функцияға өтеміз, екінші мысал. Бұнысы бірінші мысал. Яны f минус x-ні көреміз. X-ні орнығы минус x жазамыз. Минус x, көпайтыру, синус, минус x. Минусыны ташқарға шығарышымыз мүмкін. Бұл минус бұл бұл минус плюс болады. Мен x синус x фасыл болады. Бұл берілген функцияға тейін. fx. Демек бұл функция жүфт функция екен. Бұл мысал, үшінші мысал. X-ні орнығы минус x жазамыз. F минус x-ні тапамыз. Оқалда 5 синус квадрат минус x. Бұл қамтей 5. Бұл дегені синус минус x-нің квадраты дегені. Квадратына құй деген ашымыз мүмкін. 5 көпайтыру. X минусын алдыңге шығарға ашымыз мүмкін. Синус x-нің квадраты. Бұл қамтен минусын квадраты плюс болады, 5 синус квадрат x кәтейін. Бұл есі берілген функцияның өзі, яны fx кәтейін. Шында қылып бұл функция жүфт функция екен. Жүфт функция. Мен бұл теген мысал, 4-ші мысал көретіңіз. X-ні орынға минус x жазамыз. Қолда минус x. Құшу синус минус x. Ұқам тен минус x. Синус ішедегі минусыны, синусыны алдыға жазамыз. Минус синус x. Екеласыда минус бірні қалсын ташқарға шығарамыз. Минусыны. X плюс синус x. Маралы берілген функция. Демек бұл
минус fx екен. Шында қылып fx функция, берілген функция, тоқ функция екен. Набаттеге мысал, 5-ші мысал. Яны x-ын орынға минус x жазамыз. Яны f минус x-ын тапамыз. Синус минус x, ошу, косинус минус x. Тейн. Синусы да минусын ташқарға шығарышы мүмкін. Ошу, косинус да минусын жазмасы еген бұл орады. Косинус x. Бұл функция, екіте сауал берамыз. Бұл функция, fx функцияның өзіге тейін ме? Яны, синус x қошу косинус x-ге тейін ме? Йоқ, тейін мәз. Чөнкі бұл бірге тейін. Синус x минус x-ге тейін мәз. Бұл орын. Бәкі болмаса, минус fx-ге, яны минус синус x қошу косинус x-ге тейін ме? Яны текшіраміз. Бұл қаусын ашады ген болсек, минус синус, минус косинус. Бұл минуслар бір-бірін ұқатады. Косинус x тейін минус косинус x-ге. Оған тейін мәз. Демек, бұл ифада fx-ге ғам тейін мәз. Бәкі, бұл минус fx-ге ғам тейін мәз. Ғам тейін мәз. Демек, бұл функция жүст ғам емәз, тоқ ғам емәз. Демек, бұл функция жауабы жүст ғам емәз, тоқ ғам емәз.